Эй, бәріңе сәлем, мен Қош. Бүгін біз қазір Roblox ойнауды жалғастыратын боламыз. Иә, бұл ай, видео көп шықпай кетті. Ренжімеңіздер, ренжитін шығарсыздар. Осы мен мына қарап жүрмін, қараңдар, достар. Менің видеома ешкім лайк баспайды. Не зат бұл? Ол не? Сіздер де ыңғайланып алған болсаңыздар, мына видеомды қараған жандарға мың мың алғыс. Хотя осы мені қолдау үшін мені қолдап кетейікші, достар, пожалуйста. Мен, достар, үшін мен мына екі этажкамның балконын өзгерттім. Қазір мына жер енді терезе емес, мына жер енді шөптен бүйтіп мынау елка ғой, елка істеген. Не мынау, мына жерде демалып отырады ғой жерде. Енді адамдар үйлері. Мен нормально шығамын дегенмен, мен оны істеп қойдым сіздер үшін. Мінекей. Так, енді мен өзім бөлмемді көрсетейін. Мен бөлмемді светтен істеп тастадым, істелмей алды. Мына жердің не істелмеді видеода. Мінекей. Лайк басыңыздар, подписка етіңіздер. Сіздер үшін видео шығарамын. Ей, мінекей, бір адам деймін, менің астыма не алды. Так, бізге қазір енді үстіңгі этажға көштік, иә? Қазір бізге нормально қылып бүйтіп үй салу үшін ана жатыр. Ей, кіріп кетті, енді шығайын деп жатыр, кіріп жатыр. Так, үйіне кірсін. Мынаны басамыз. И жұмыс жасай берейік. Оп, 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 и оп, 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 оп. Менімен кім Roblox ойнайды, солар аттарын жазып кетіңдер. Даже кім осы ойынды ойнайды, мынандай, солар ғана серверге кіре алады. Және кімнің ұнататын сүйікті ойындары бар, мен соны ойнап көретін боламын. Маған комментарияға жазып кетіңіздер, Roblox ойнайтын адамдар, балдар, қыздар. Қыздар арасында ойнайды. Сол ойнайтын адамдар аттарын жазып, солар яғни не істеп кетсін, аттарын жазып кеттім деген ғой. Так, мына құбыжықтарын аламыз ба? Еға. Келесі де бір жаққа қыдырып барып, досыммен, досымның үйіне барып, сол жақта видео түсіру керек ау деймін. Келесі видеода кіммен түсірейін? Алдында Ерасыл ініммен түсірейін ба? Сосын болды ғой. Сіздер үшін бәрін түсіремін. Видеоға, ютубқа келгелі өмірім күшті, яғни күшті болды. Шынымды айтайын. Ютубқа келгелі өмірім күшті болды. Оны затқа десеңдер, себебі мен бір ай или 2 айдың ішінде ма, в общем, 9 подписчик жинадым. Е, осыған мен ұнады 9 подписчик жинағаныма. Бірақ күндер өткен сайын менің видеоларым бірақ 1, 5, 13 просмотр жинайды. Бірақ лайкын қарасам, 1 лайк. Мен сіздерге күнде айтамын, лайк басыңдар деп. Лайк бассаң, онда сен топсың деген сөз. Топ болсаң, топсың. Топ болмасаң, топ бола бересің. В общем, ютубқа сала, ютубқа кім ютубер болғысы келеді, сол телефонымен түсіріп, қазір де ютубер болуға болады. Шыны керек, шынымды айтсам болады оған. Яғни сіздер үшін дайындалып видео түсіресіздер, арнайы бір видео. Ютубқа кіріп, ана суреттер тұрады ғой, соның астындағы дөңгелек бір үшін, соның ішінде қосу тұрған ба, соны басасыз. И бір екі видео салатын ба үшін сурет шығады. Ең бірінші тұрған бар ғой, ең үстіндегі, соның екеуін біреуін таңдағанда, соның астындағын таңдайсыз. Солайынан видео түсіре бересіздер, соны біреуін басасыздар да, и дәлен басқаннан кейін сол жерде анандай астына жазып қоясыздар. Мен құбыжықтан қашып құтылдым, мен анау-мынаудан қашып құтылдым, мен мынандай ойыннан біз паркур ойын деген, мысалға сондай ойындар ше, соны ойнап бүйтіп сала жазасыз. Кім түсінбесе, онда келесі видеода соны шығаратын шығармын сіздер үшін. Волкамен істеген дұрыс болыпты негізінде. Үйіме адамдар кіреді. Күшті болған. И тек металл алайын да. Ана қараңыз енді. Так, біз қай жерін бөлме қылып, қай жерін не істер екенбіз деймін. Так, мына жердің жартысынан бөлме алайық. Кішкене. Сосын оны бүйтейік. Тағы бір мына жаққа бір бөлме қыламыз да. Окей. Осылайынан бөлме қыламыз. И мына екі шетке есік қылайық та. Жоқ қояйық, жоқ. Кішкене бүйтіп қояйын. Мынаны аламын и мына жаққа қояйын. Все. Енді мынаны алып бүйтіп сала берсек болады. Кішкене сыю үшін де үйдің іші бос қалды ба? Ана астыңғы этаж, үшінші этаж яғни. Так. Достар, сіздерге бір айта кететін жаңалығым осы Али KZ. Жаңалық емес енді, бір айтарым. Осы Али KZ бір видео түсірсе 1000 адам оны қолдайды. 1000 адам видео түсірсе. Ал бірақ менің видеомда қарасам бір ақ лайк. Бірақ мен де Али KZ-ке лайк басып кетемін арасында. Мен де басамын, оны құрметтеймін. Бірақ сіздерге солай. Мен кім Али KZ-тің подписчигіне сол адам келеді, мен Али KZ-тен келдім деп жазып кетіңдер. Прикольчик Нұрлан Қалам дегендер білесіздер ма? Соны білетін адамдар комментарийға жазып кетсін. Ал Roblox ойнайтындар лайк басып, аттан жазып кетсін комментарийға. Мынаны аласың, оны. Мына пушка алуым керек еді. Так, не ашық тұра берсін ба, достар? Так. Мына ер нормально, мына ер алмаймыз. Әрине осы бөлмені аламыз да и мына жаққа есік қойып қояйықшы. Мына жаққа есік қоймайсыз, мына жаққа қойсам ба деп тұрмын. Жарайды, осы жер менің бөлмем болсын, нормально. Так. Не істеп? Машин істеуге, машин қойып қояйын ба? Бір жасап дегендей да. Сіздер үшін, достар, қандай машин істеу керек? Үйге не жетіспей жатыр, соны айтып кетіңіздер. Сол жасайын десем, мынау аппақ ше. Не бар, аппақ болса, сосын нормально деп айтсам. Так, бізге қандай құбыжықтар келді? Ай, көрсетпей жатыр. Сендерден қара. Кірене ма? Өліп қалып тұр сөйлейтін адам. Кірене болсын. Кім осы Roblox біледі, соған қызық емес адамдар Өтіп кете берсін. Roblox ұнамайды ғой көбісіне, қазақтардың көбісіне. Ал маған, ал бізге ұнайды. Roblox өзі қызық бізге. Ал адамдар айтады, ол өздеріне қызық, ал ол бізге қызық. Так, анау атып жатыр. Үй жасап жатыр. Так, ема, Ерасыл осы серверде ойнап өзіне үй жасасын, дұрыстап тұр. Қобыраған, қираған. Өмірде осы үй жасап. Ал, достар, мен стрим ашуды білмей жүрмін, сол стрим ашсам. Стрим ашқым келеді. Бірақ оны YouTube'та іздесем басқа зат айтып кетеді. Қоя құрсыншы деп іздегім келмейді. Ютуберлердің бәрі стрим ашады. Осы именно мен білмей отырмын. Ал кезде ютубер болған кезінде қалай стрим аштадым да? Так, келесі бөлімін ертең шығаратын шығармын, болмаса жоқ, бүгін шығарамын ау деймін сіздер үшін да. Достар, кім анимеға ШШШ көреді, сол адамның видеосы өте күшті. Соның видеосына өтіп лайк басыңыздар, Еркебұланнан келдім деп. Анимеға ШШШ, ол анимеға ШШШ деген негізінде ол көптеген анимелерді айтып береді. Қандай екенін көргеннің өзі өледі. Келсе, ой-ой, так, мына үйіне қопарып кетті. Мен терезе қылмаймын оны. Білмеймін. Сик-сик деймін ше. Жоқ, қойым жарайды. Грин, өзің. Қашан паркур шығады десеңіздер, паркур шығатын шығар. Алдын бір жерінен жалғастырып кетемін деген едім. Бірақ ол жалғастыра алмаймын, ол уже қайтадан не істеу керек, ол сохранить болмайды. Бір күні ең қиын паркур ойнайтын шығармыз. Өте қиын паркур. Мынау қолым көрмей қалдым да, просто. Мынау басылып кетті ма деп не істеп жатырмын. Не істеймін? Не істелінді деп ойлаған жоқпын мен. Так. Осы Алекиздің жолы деймін. Видеоларында мың адам бір видео салса, сразу өтіп лайк басып, сөйтіп бүйтіп шығады. Кайфы өмірді. Ну, ей! Тағы да титандар ма? Осы ғой, мән титандар шықса болады. Жай болады. Еміне келіп бір титанға да тимейді. Ойбай! Бәрі маған келіп жатқан. Ойбай, ойбай, ұшайын. Өлемін бүгін. Қаласатыр мен. Сет кішкене ұстады, все. Сет сен кішкене. Ақшаландым я. Так, мына жаққа не жасап қояйын, достар, соны айтыңыздар, жасап қоямын. Елка десең, елка, елка бар бірақ. Так, бізде қазір 14 минут өтті. Достар, осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Анысын жасай алмадым енді. Стоп, қою деген де жоқ. Істейін десем, істей алмаймын. Видео түсірейін десем, істей алмаймын. Ой, экран. Сау болыңдар. Кім лайк басты, кім лайк баспады, ошын маған бәрібір. Лайк баса болды, подписка етсе болды. Просмотр көбейтіп жіберейік десек көбейтеді да, бірақ лайк көбеймейді. Просмотр көбейтейік, просмотр көбейсін. Достар, 2000 просмотрға дейін апарып тастайық. Лайкты болса бар ғой, бірақ мен лайк неғып шығып кеттім да. Ошын лайкты кесін 1000-ға дейін жеткізейік, жоқ или 100-ге дейін жеткізейік. Ошын 100-ге жетпей кетті. Подписчигім 10-ға жетпей кетті. Сол 10 емес, походу бар ғой. Походу маған әлі ерте сияқты. Себебі бір подписчик маған келмей жатыр. Хотя 100 подписчикке жетсек болды. Сау болыңыздар.